Жыл басынан бері өңірдегі азық-түлік бағасы бірнеше рет қымбаттады. Ендігі кезек картопқа келді. Өңірде өндірілетін көкөністің құны 240 теңгеге жетіп отыр. Сәбіз бен қызылша бағасы да осы шамада. Халық наразы болғанмен жылда қайталанатын жағдайда құрықтауға шенеуніктердің шамасы неге жетпейді? Гүлсара Мәлікова тарқатсын. Павлодардың өз қойнауында өсетін картоп бағасы соңғы күндері 2 есеге қымбаттап, көкбазарда 240 теңгеден басталып отыр. Картоптың ғана емес, қызылша мен сәбіздің де бағасы күрт өсіп 250-ге жетті. Баға бағынбауының жылдағы сценарийінің биыл тағы қайталануына қарапайым халық наразы. Қымбат 300 бірдеме, бір есе болса. А так 145 есе жаман картоп. Өзімізде өндіретін өнімнің осында қымбатшылығы бізге яқ пенсионерге қалтасына кішкене қымбатта түсе. Бәрі қымбат ұдай. Қалтаң біздің әлгі пенсияға бір 2000 тенге, 3000 тенге қосса, олар 10 есе қылып көбейтет. Вроде бы өзімізде өсетін картошка, бірақ басқа жақтың картошкаларын әкеп сатады. Егіндік жерлер бізде өте көп, бірақ та баға қымбат өте. Былтыр күзде жергілікті билік бағаны тұрақты ұстап тұру үшін бар амалды жасадық деп уәде берген. Облыс фермерлері 500 мың тонна картоп жинаған болатын. Ал ішкі сұранысы 75 мың тонна болатын аймақта аталған проблеманың көтерілуі ойға томпақ. Жауапты өңір шенділері болса, бағаның өсуін қалыпты жағдай деп есептейді. Көкөніс өнімдеріне бағаның өсу себебі бірінші кезекте тұр. Бұл маусымдық мәселе. Картоп мезгілге тәуелді болып табылады. Екіншіден өндірушілердің босататын бағасына байланысты. Сондай-ақ алыпсатарлардың өндіруші бағасына қосатын пайызында ескеру қажет. Өткен жылы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерімен картоп жеткізуге меморандумдар жасалды. Біз барлық дүкендерге мониторинг жүргіземіз. Әлеуметтік дүкендер 10% үстемеден артық қоспай. Ал нарықтың өз талабы бар. Оған біз талап қоя алмаймыз. Атқамінерлер аймақтағы тұрақтандыру қорындағы картоп алдағы 2 айға жетеді дейді. Ал әлеуметтік емес түкендер мен базарлардағы бағаны бақылау құзырларына кірмейтінін айтып ақталды. Бүгінгі бізде қалдықта картошка, картоп 860 тонна бар. Күнне 17 тонна қалаға келеміз. Бізде магазин партнерлар бар. Барлығы бізде 173 магазин партнер. Оның ішінде 23 магазиндер 90 теңгеден сатады. Біз өзіміз оларға жеткіземіз. 80 теңгеден оларға сатамыз. Олар 90 теңгеден сату керек. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының басшысы ертеңнен бастап қалаға күніне 20-25 тонна өнім жеткізілетінін мәлімдеді. Ал қордағы картоп мамыр айында оңтүстіктен жаңа өнім келгенше дейін жетеді деп отыр. Павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының тұрақтандыру қорының қоймасынан келген бұл картоптың бағасы 88 теңге. Ал Пәкістаннан ат артып әкелінетін мына картоп 240-тан саудалануда. Әлеуметтік баға нарықтықтан әлдеқайда төмен болғанмен сапасы да сын көтермейді дейді кейбір қарапайым тұтынушылар. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлікті бір қалыпта ұстау үшін айналым схемасымен жұмыс істейтін қор биылғы жылға 1250 тонна картоп жинаған. Алайда бағаны құрықтауға бұл амал тосқауыл бола алмай отыр. Гүлсара Мәлікова, Юрий Белевский, Ерлан Умашев, Ертіс ақпарат.